Орал қаласында аймаққа есімі етене журналист, жергілікті Орал апталығы басылымының тілшісі Лұқпан Ахмедияровқа түнде қастандық жасалды. Оны өлтірмек болғандар үйінің қасында бағып жүріп, қоқыс төгуге шыққанда шабуылдаған. Әріптестер мен тума-туыстары бұл оқиғаны оның кәсібімен, қызметімен байланыстырады. Қоғамдағы түрлі келеңсіздіктер жайлы өткір мақалалар жазып, турасын айтам деп туғанына жақпай жүрген тілші қазір облыстық ауруханада. Дәрігерлер оның жағдайын ауыр деп бағалап отыр. Бас сүйегі сынып, сегіз жерінен пышақталған. Асқазаны, өкпесі зақымданған журналист жансақтау бөлімінде жатыр. Оқиға куәсі болған көршілері оған екі адамның жабылғанын айтады. Қазір қылмыстық іс қозғалды, бірақ қылмыскерлер қолға түскен жоқ. Алып келген кезде көп жерінен жаңа пышақ, ножевой дейді, қол тарезінің ножевой ранение, множественный, басынан бастап кеудесі, белінде, аяғында, қолында операция өткеннен кейін ауыр жағдай деп есептеледі. Әлі де реанимациялық ем керек.